Малды шашқан малшы Жуал ауданында орналасқан шаруа қожалығының шопаны өзіне сеніп тапсырылған 22 қой мен 22 ешкіні емденіп, талан-таражға салған. Келтірілген шығын 1 миллион 300 миллион теңге. Шағым түскен соң жүргізілген жедел іздестіру шараларының нәтижесінде полиция қызметкерлері Тараз қаласының 35 жастағы тұрғынын ұстады. Ұсталған азамат кінәсін мойындады. Тергеу барысында шопан мал сатқаны және ақшаны қолды қылғаны анықталды. Ер адам 10 қой мен 8 ешкіні ВАЗ 2114 маркалы көліктерге айырбастап алған. Қалған малын 110 мың теңгеге сатып жіберген. Қазіргі уақытта күдіктіге қатысты Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 189-шы бабы сеніп тапсырылған бөтеннің мүлік иемдену немесе талан-таражға салу бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Сонымен қатар полицейлер Меркі ауданында тағы бір осындай қылмыстың бетін ашты. Құзырлы қызмет органдарына сеніп тапсырылған мүліктің жоғалғаны туралы Екпінді ауылының 69 жастағы тұрғыны хабарлады. Әйел 2019 жылы шаруа қожалығының шопаны өзіне сеніп тапсырылған 4 асыл тұқымды қой мен 1 жылқыны сатқанын айтты. Атап факті бойынша Қазақстан Республикасының 189 бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Жүргізілген жедел іздестіру іс-шараларының нәтижесінде 26 жастағы жергілікті тұрғын анықталды. Күдікті өз кінәсін мойындап 2021 жылы малын бірнеше жергілікті тұрғындарға 250 мың теңгеге сатып, ақшаны жеке қажеттіліктеріне жұмсағанын айтты. Жалпы жыл басынан бері полиция қызметкерлері бөтеннің сеніп тапсырған мүлкін жымқыру бойынша 17 фактіні тіркеді. Аружан Мақсатқызы, Мұхаммед Әлихан Болат, Жамбыл Ньюс.